Короче, Айшын жетіп қалған сияқтымыз да. Иә? Короче, ойбай. О, міне жеттік, мына ауыл ғой, по идее, осы ауыл ғой. Машина ақырын ақырындап жүргізіп мына жерде. Вот, міне келдік. Давай, түсе ал. Түсейік па, давай. Түсті ал. Опа, міне менің тапсырысым. Міне, міне. По идее жеттік. О, мына жақта уже туристер келіпті ғой. О, мінеке. Қалай жағдай, братан? Жақсы, өзің қалайсың, Рауан? Қалың қалай? Сен ғой Рауансың, да? Иә, иә, мен ғой Рауан, короче. Мына үй ма менің заказыммен салдырылған? Иә, иә, алаңдамаңыз. Арт жағына да бәріне де керемет деген өзгерістерді енгізіп қойдық. Өзіңіз барып көріп аласыз, короче, иә? Ал ақшаны бересіз ба? Міне, ала беріңіз. Өзіңіз санап алсаңыз да болады, ақшаның ішінде. Ақша, короче, саналған, бәрі ішінде бар, толық. Өзіңіз біліңіз енді, иә? Жақсы, жақсы. Сіз барып көре беріңіз. Е, кеттік, арт жағын көрейік, Айзере. Ойбай, ойбай, ойбай. Так, мына жерде не бар екен? О, мына жерде әдемі істеп қойыпты. Мына жерде егіні бар. Так, кәнекей көрейік. Оны өзің көре бас, мен көргім келмейді. Көргің келмейді? Неге? О, мына жерге ағаш үй. Мә, міне менің ең алғаш, мынау менің ең басты заказым ғой. Лаборатория. Лаб деп қой жаңа. Лаб, Л А Б, ағылшынша оқы. Лаборатория. А, Б, С деп Мына жерде зельелер, типа. Вау. Күшті. Сен кіруіңе болмайды. Қалай жағдай, Жиги? Ой, Жидел, қалай жақсы, қалайсың? О, Жаманзат, сенсің ба? Мен сенің балам, мен сенің ютубыңды көреді ғой. Иә, иә, мен енді осы ауылда тұрамын, короче. А, мен саған арнап, давай, торт пісірейін ендеше. Давай, давай, ендеше. Не істейтін боламыз? Той жасайық, мен үйіме келіңдер мына жерге, жарай ма? Давай, давай, ертең шақырамын өздеріңді. Короче, Айшым, Айзере, видео бастайық, давай ма? Ал, кетіп бастаймыз. Хей, ассалаумағалейкум, достар. Сіздермен бірге мен Рауан және бүгін менің қасымда Айзере. Сәлем, сәлем, достар. Достар, біз бүгін міне мен осындай заказбен үй салдырған болатынмын. Енді сендер менің соңғы ссылкама кіріп қарасаңдар, осы жайлы бүкіл мәліметті аласыңдар, короче. Мінекей біз осы үй неменеге келдік. Қазір осы жердің барлығын тамашалап көріп жүрміз. Ендеше видеоны айтатын болса, лайктарын басып каналға міндетті түрде тіркеліңдер. Ендеше біз видеоны бастаймыз. Короче, мінекей біздікі басталды. Мінекей мына жақтан жүргенсің. Мына жақта немене мынау? Типа магазин ба? Бірдеңке, короче. А, ана жерде еще бізге бассейн салдырды. Біз осында бассейн салдырамыз. Короче, мен мына жерде бәрін өзім салдырып, короче, ақшасын бәрін төледім. Уи! Ой, ё-моё, не деген. Мына жерде банясына дейін бар екен. Монша. Так. О, братан, Жәке, ассалаумағалейкум. Уағалейкум ассалам, қалың қалай? Жақсы, жақсы, мына баняларыңыз күшті болып түсі ыстық екен, е? Сіз қалай отырасыз сонда? Ой, мен үйреніп кеткенмін ғой. Қалайсың, сен керек деп айтып еді. Жақсы, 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 бәрі жақсы, өзіңіз қалайсыз? Жақсы, жақсы, сол. Не істеп жүрсіңдер, че там? Үй алғанмын, салдырғанмын мына жерге, сол. Е, мынаны үйді сен салдырдың ба? Иә, иә. Сол өзім салдырып, короче, осыны тұрайын дегенмін ғой. Е, жақсы болыпты, мен ауылыма көшіп келіпсің ғой. Жақсы ендеше, кеп тұр. Давай, давай, жақсы, жақсы. Жәке, братан, рахмет. О, бар, Жәке брат қой. Иә. Қалайсың, Айзере? Қарындасым ау? Ой, сәлеметсіз. Так, тағы не бар мына жақта? Ема. Не заказбен салдырған гаражым ба мынау? Гаражым мынау. О май год, мына жерде свет бар екен, да? Ема, мына жерде светіне дейін салдырған ғой. Ема, мынау бензин, сулары, міне майы, бәрі бар екен ғой, по идее, бүкіл жағдай жасалып тұр ғой. Давай, шық. Ох, свет өшкен жоқ мен. Шығайын ба? Машина қайда? Машина жаңағы түйіп келіп қойып, шық. Ой. О, мына жерде туалеті бар екен. Ой. Мына жерде туалеті бар екен. Туалет. Так, енді достар, көптен күткен сәт. Братан, әлі тұрсың ба? Ей, енді кетейін деп тұрғанмын соң қазір. Такси достым. Е, жарайды, братан. Так, енді достар, көптен күткен сәт. Біз қазір мына YouTube хаустың ішіне кіріп, бүкіл мебель жарақтарды көрсетіп шығатын боламыз. Ал ендеше кеттік. Ал лайктарын басыңдар, арнаға тіркеліңдер. Любой бір комментарий жазыңдар, тек жақсы комментарий жазыңдар, жарай ма, достар? Давай, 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 достарым. Жазыңдар ма? Давай. Давай, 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 жазыңдар, жазыңдар. Ал ендеше кеттік, болон. Ал мінекей кірдік мына жақта. Oh my God, мына жерде ашық тұр ғой. Мынаған қара, мына жерде кухнясын әдемі етіп жасап қойыпты. Мә, маған ұнады. Қараңдаршы, кухнясы әдемі етіп жасалған прям. Мынаған қарасаңдаршы, ема, мынау енді потолок екен. Айта алмады. Мына жерде қол жуғышына дейін бар екен. Бірақ жуынатын жері жоқ, сол баняға барып тұрамыз, короче. Жәке братан, а? По идее, мына комнатаны әлі бітпеген сияқты, өзіміз мебель қоямыз. Вау, мынау сенің комнатаң етіп жасатқан мен мына жерді. Мына жер менің комнатам. Так, ема. Oh my God, мына жерге балық асыра қойған, бани. Айта алмадым, короче. Мына жер менің жұмыс орным, бәрін істеп қойыпты мына жердің бәрін. Мен бүкіл, короче, мебельдердің бәрін жібердім да, 100 миллион теңге төледі осы үйді бүкілін жасаттым ғой. Мынаның қарына ішіне өтіп заттар салып кетті. Өздерінің заттарын жарайды енді, керек болса алады, керек емес болса лақтыра саламыз, короче, ананы. Короче, мынандай осындай бір жынды жер екен да мына жер, короче. Екінші этаждан түсеміз, мына жерге киімдер іліп қоюға болады да. Мә, мына жерге еще ағаш түрі бар, мынандай түрі бар. Такси кетпедің ба не? Такси тосып тұрмын да сол брат, қарындасым. Ренжімеңіз, брат деппін ғой. Так, жақсы. Мына жақты көрейік. Басқа көретін дым қалмады деп ойлаймын, походу. Не болды? Я, біз айтпақшы, мына жақта ағаш үй салдырып едік та, мына жерге ағаш үй салдырған мен айтпақшы. Мә, мынау енді потолок енді ше. Давай ашамыз мына жерді. Е, потолок, айта алмадым. Не болды? Немене? Біреу күлдіртіп отыр ма? Мынаның қараңдар, мына жерде мындай мусоркасы, мына жерде ема кітаптарына дейін қойып қойған ғой, ойлаңдаршы. Мына шеше басын жасатқан күшті болып мыналар ғой. Ема, потолок. Айта алмадым, короче. Аш есікті, е. Мына жерге ұйықтауға да болады да сонда. О, отырдым мен. Үстіге қосып кеттің ба? Кетші. Түс, давай. Үстіге отырмын мен. Ема, анау маған ұнады. Мына жерде резиновый заттар бар екен мына жерде да. Хоппа. Ей, бой. Мына жерде жатасың да, короче. Конкретно ұқтым мынаны. Ах, ема. Демалыс қой таза мына жерде. Короче, достар, осы біздің бүкіл көрсететін затымыз. Так, мына жақта ауылмен бір танысып, бір көрісіп қайтайық. О, бай гад, братан, ассалаумағалейкум уа рахматуллахи ва баракатух. Мен асығып бара жатырмын, бауырым, мен кішкене тіремейсің ғой деп ойлаймын да. Жарайды, өзің біл. О, ассалаумағалейкум, братан, қалың қалай, охранник, ауылдың охраннигі, міне, молодец. Уа, ассалаумағалейкум, Рауанзат мырза, сіздің қалыңыз қалай? Өте жақсы болып отыр мына жаққа көшіп келіп. Е, қош келіпсіз. Е, қош көрдік, қош көрдік, рахмет. Мына ауылмен танысып шығайын деп пе едіңіз? Иә, сондай, сондай. Целім болып тұр да, короче. Е, жақсы, онда мен кеттім, жақсы. Жолыңыз болсын. Жақсы, сау бол. Ух, иманның қалай аяғы ауырмайды екен? Қалай күштісіне аяғы ауырмайды? О, мына жақта еще қораларына дейін бар ғой, ема. Ассалаумағалейкум уа рахматуллахи ва баракатух. Уағалейкум ассалам, қалайсың балам? Е, жақсы, ағатай, мына жақтың бәрі ауылдарыңыз күшті екен сіздердің. Рахмет, рахмет. Қалың қалай? Сол не істеп жүрсіңдер? Осы жаққа көшіп кетпеңдер. Е, мына үйді салдырып, короче. Осында көшіп келгенбіз. Е, жақсы, жақсы. Қош келдіңдер. Рахмет, рахмет, рахмет. Жақсы ендеше, ауылдарлап көршін ба? Мешіт айтпай ақ қояйын. Жақсы, жақсы. Мына жақтан, а, братан, ана жақта кім тұрады, ана біреу жерде? А, ол жерде барып көрсең болады енді. Негізі бармаған дұрыс еді, бірақ барып көруің керек. Мен айта алмаймын оны. Жарайды. Кеттік па үшін? Кетіп қалдым. Так. Е, мына жерде біреу тұра ма не? Е, мына үйінен от. Қалай жазда ыстықтамайды мынау? А, айтпақшы достар, 25 майда бітіргендер түлектер бітірулеріңмен, короче. Мына үйде кім тұрады екен, не? А, мында ма мына? Мына үйді тоқылатайық, давай. Қыш, қыш. Есік пайда ашық тұр. Ух, ема. Біреу жатыр ғой. Ойбай, мынау кім ей? Сен негізі. А, да, ну, ұқтым. Мына жерде не үшін кіріп Ұқтым келмедім? мен кім екенін. Мен де. Тұршы былай қарай. Братан, қалай ұйықтайды, ана жер кірпішке басын соғып жатыр ғой. Шық, нең бар, шықсашы. Шықсашы. Жақсы болып тұр сол. Қой, кірмей келесі жол, жарай ма? Ана жерде шашлык пісіретін зат бар екен. Мынау қайтшы мына жаққа келіп жүргене? Ой, қаштым мен. Ей, жынсың ба, не істеп кеттің? Ма, қалайсыңдар, братандар? Африкадан келіп қалдыңдар ма өздерің? Не деген приколсыңдар? Ма, мынанша жүктің бәрін арқалау қиын емес пе? Мә, не деген приколистсіңдер. Мына қарындасым өтіп жатыр, короче, мен. Сол мына жаққа көшіп келген, мен де жаңадан көшіп келдім. Сіздер ше? Мынау ма, мынау? Жақсы, братан. Сау болыңыздар ендеше. Ма, достар, біз болды көшіп келдік. Осындай ұйықтаймыз так. Сағат походу 1 болды ше, сағат неше болды екен, кәне көрейік. 1 болыпты, короче, сағат дейтін. Ендеше біз дейтін машинаны гаражға кіргізейік. Потом Мен қайдамын, сен қайдасың? Машинаны гаражға кіргізейін деп. Йо, ана айналып бармасам болмайтын сияқты. Әлі такси келмеді ма, не? Ана братан әлі тұр ма? Әсі? Короче, мына жаққа өте шығайық. Хоп, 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 хоп. Мына жаққа айналып өтпесем болмайтын сияқты да. Ана гаражға кіргізіп алайын, сосын видеоны қосам, әйтпесе маған камерамен неудобно болып жатыр. Так, достар, мынандайды қойып қойдым, короче, машина мына жерде тұра берсін да. Ана кісі кетті ме екен? Не, ана кісі кетті ма? Мына жерге кетіп қалыпты ғой. Жай. Так. Сол, короче, достар, видеоны аяқтайық осымен да. Айша, кіруге бола ма? Ой. Короче, осы екен, короче. Достар, осымен видеоны аяқтайық. Сендермен бірге болған мен Рауан Зайд, және бүгін мен қасымда. Короче, достар, дейді қоныстай болады. Міндетті түрде видеоны қосамын, лайктар басып, тіркеліңдер. Және қош, сау болыңдар. Сау болыңдар, достар.